4-ші қыркүйек күні Қостанай облысында атом электростанциясын салу жөніндегі халықтық штаб құрылды. Сол күннен бастап олар қалалар мен ауылдарды аралап, тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізе бастады. Елді мекендерді аралай жүріп, штаб өкілдері энергия өндіру үшін мемлекетке атом қондырғысын салудың себебін түсіндірді. 58 человек. Атап айтқанда Қостанай облыстық штабына 58 адам кірді. Барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары, қоғамдық пікір көшбасшылары және әрине энергетика саласының мамандары да бар. Мәселен, бізде Қазақстан Республикасының құрметті энергетик маманы бар. Ол бұл салада өте сауатты маман. Бұл халықтық штаб атом электр станциясын салу идеясын ілгерілету мақсатында құрылды. Естеріңізге сала кетейік, 6 қазан күні елімізде жалпы халықтық референдум өтеді. Онда қазақстандықтар атом электростанциясын салуын не салынбауын шешетін болады. Жергілікті штаб мүшелерінің айтуынша, қазір халықтың көпшілігі бұл жоба туралы жеткілікті хабардар, дегенмен жобаның жүзеге асыру барысына әлі де алаңдаулы. Тұрғындардың атом электростанциясын салудағы негізгі күмәні сыбайлас жемқорлық тәуекелдері және экологиялық қауіпсіздік апат. Яғни радиофобияның пайда болғаны, оны жоққа шығаруға болмайды. Бұл елімізде Семей полигонының болғанына байланысты. Бүкіл әлемде радиофобиядан зардап шегетіндерге қарсыластар бар. Сондықтан бұл сұрақтарға өзімі жауап беруге тырысамын. Сондай-ақ, тұрғындар атом электростанциясы салынғаннан кейін тоққа тариф төмендей ме екенін және станцияға жұмыс істеу үшін кадрлар қайдан келеді деген сұрақтарды қойып отыр. Өйткені оған қызмет көрсету үшін кемінде 2000-ға жуық маман қажет болады. Примеру, я хочу сказать, что у нас в стране работает. Мысалы, біздің елде ядролық физика институты мен ғылыми институттар бар екен айтқым. Оларда 3 ядролық реактор жұмыс істейді. Біз бұл туралы білмеймін. Бірақ дәл осы реакторларға біреу қызмет көрсетеді, яғни мамандар бар. Бұл институттарда арнайы оқу орталықтар. Сондықтан мамандарды табу бойынша мәселе туындамайды деп ойлаймын. Сондай халықтық штаб өкілдері референдум мен атом электростанциясының құрылысы туралы ақпаратты тек ресми дереккөздерден алуға кеңес береді. Олжас Есенжігітов, Дәуіт Байғоныс, Хал телеарнасы.